Salın kalay, Ulukbek. Jaksı özleriniz. Şükür, aman esen. Bilemedin mi? Bileyim ba? Jok, kalжыңдайым, kalжыңдайым. Jigit kadimgide ne isteyin, ne isteyin dep. Biz Ulukbek efirge kelgen kezde biz üçin bir vızıf etti kadimgide. Bul jigitti aşu bizge mağız dedi jäne biz aşılıp kele jatkan siyaqtı, ya? Bizdin maqsadımız orındalıp kele jatkan siyaqtı, biraq jaqsı jağınan aşılsaң. Rahmet, rahmet. Sizden arqalarınız ba? Карина мен қалай болып жатыр барлығы? Жақсы ма? Кездесулер болып жатыр ма? Кездесулер аз болды. Неге? Бірақ жақсы болып жатыр деп ойлаймын, бірақ ренжітіп алған кездерім болды да. Ой, бу. Ренжітіп үлгердің бе? Ренжігенде кездесек дейді, мен қолым басамай қалып жатыр да. Неге қолың басамай жүр сенің? Енді эфирден шығам, ар жақта туысқандар мына жаққа келіп, мына істеп тасташ, ана істеп тасташ, тренировка бар еді. Соған. Сен де бір жекпе-жекке шығайын деп жүрсің ғой, деймін? Негізі жекпе-жекке шыққым келіп жүр, бұрыннан ол бар да, цель ма, сондай ма? Көктемде бұйыртса, аз ғана қалыпты ғой. Бірақ енді жобада отырғаннан кейін, бірінші жаңағы тренировка демей, жеке өмірді бірінші орынға приоритетке қою керек сияқты меніңше. Бірінші сол үйленудің қамын ойлап, сондай дұрыс болмады. Қалай ренжітіп қойды екен Каринаны? Бәлкім қыз ренжімеген де шығар, кім біледі? Шақырайық, өзінен сұрайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Карина? Қош келдіңіз студиямызға. Қалыңыз қалай? Шүкір, мен аман есенмін. Сіздің қалыңыз қалай? Мен де бәрі жақсы, кішкене ауырып қалдым. Тез сауығып кетіңіз, Алла тағала шек басын берсін. Сол ауырып кеп отыр, рахмет деймін. Сен үшін ғой, иә. Барып тамақ істеп бермедің бе, Ұлықбек? Иә. Ауырып қапты. Ұлықбек, тамақ істеп бермедің? Барып тамақ істеп бермедің ба деймін да, ауырып қапты ғой, сорпа ма бір бәле күшті. Мощный тамақ істей алмаймын, бірақ қолдан келгенше істеймін ғой негізі. Андай істеймін қоятын әдетім жоқ, істеймін деген ғой, иә. Бірақ тәтті қылып істей алмайтын шығармын енді. Соны айтып жатыр ғой, историядан көрген айтып жатыр ғой. Жоқ, ол ал система салып беруге бардыңдар ма, Димаш екеуіңдер? Иә, система салып беруге бардық, Димаш екеуміз сол системасын салды, жанында дос болып тұрдым. Иә, бардық, күшті болды. Мен кім, Каринаны сұрап жатырмын, сен кімді айтып жатырсың? Қандай система? Түсінбей қалдым, несі? Жоқ, енді Карина система салып беруге бардыңдар ма, ауырып қапты деп жатырмын. Сендер кімді айтып жатырсыңдар? Мен система салатын әдетім жоқ негізі. Жоқ, Димаш екеуің білмеймін, бір фельдшерсіңдер ма, несіңдер? Қазір мен водитель болып фельдшер. Аха, барамыз. Жалпы стористан көріп жатқан дүниелерін айтып жатыр ғой, кәдімгі қамыр жаю, Димашпен барып система салу әңгімелерін. Қазір келеміз. Әуелі жалпы таныстықтар қалай жүріп жатыр, соны біліп алайықшы. Карина, орысша айта берсеңіз болады, айтасыз ба? Орысша айта берсе болады ма? Қиналып бара жатсаңыз сөйлеңіз, рұқсатымды бердім. Қанша кездесу болды? Үш рет болған сияқты. О, жақсы, аз емес қой, Ұлықбек. Аз деп қоясың. Бәрі жақсы болу үшін аз болып тұр негізі ол. Одан да көп қалап бедің өзің. О, қандай керемет ниеті бар жігіттің. Мен де қалап тұрмын, ол да қалап тұр. Екеуміз де қалап тұрмыз. Қайда бардыңыздар, не істедіңіздер? Біз қалада кездестік, да? Қалада қыдырдық. Сосын мені киноға апарды. Өз жағынан старается романтик болып көрсеткісі келеді. Ол романтик емес, ол простой нәрселер негізі әлі басталған жоқ негізі. Жоқ, романтика деген бар ғой, Ұлықбек, майда-майда нәрселерден басталады ғой. Мысалға қызды алып кету, көліктің есігін ашып беру. Ол мелочьтер емес па? Сондай майда-шүйде дүниелерден құралады романтика деген. Романтика деген сіздер міндетті түрде майшаммен, кешкі ас, ойбай, 99-шы этаждың мейрамханасында деп ойлайсыздар ғой. Жоқ, олай емес. Иә, постоянно есікті ашып тұрады, маған звондап тұрады. Керемет. Қандай жанрдағы киноға бардыңыздар? Комедия. Комедия? Сосын менен тәтті жақсы көресің ба деп мені шоколадный фантазчикке апарды. О, қандай керемет. Мәссаған, қандай шоколадный фонтанчик? Кәдімгі құлпынайлардың үстіне құйып беретін ба? Ох, мен жақсы көремін. Ұлықбекте үлкен прогресс бар, мен ризамын. Жарнамадан кейін жалғастырайық.
Неге Аннаны түнгі сағат 1-2-лерде шақырады? Мирбек последнее время байқағаным, бәрімен дос болғысы келді. Мединадан көңілі қалып, Мирбек Аннаны жағалап жүрме. Манар жанға жазды, мен шығайын деп жатырмын дегенде, маған видео звонокпен звондап айтты, жоқ сен бармайсың деді. Мирдің қасында кім болды? Ұлықбек пен Карина студия ортасында кездесулері жақсы өтіп жатқан сияқты. Ұлықбек бар көңілін бөліп жүрген сияқты. Каринаның сөзі бойынша, иә? Сөзі. Жеткіліксіз деп ойлайсың ба? Қандай керемет, иә? Жігіттің өзі қыз жеткілікті деп отыр. Ұнап жатыр маған бәрі десе де, жігіт жоқ, мен одан да күштісін істей аламын деп отыр. Кешірім сұрауым керек еді. Ауырып тұр. Ауырып тұрса да келіп тұр. Сұрай ғой. Кешеше барам деп барамай қалдым да. Сіз қайттан ұйықтап қалдыңыз ба? Ренжіп қалдым, мен ұйықтап қалдым, иә, жұмыстан соң. Күте алмадым, уже сағат. Карина? Сондай минустар бар да, соны айтып қояйын деген болса, кешірім сұраймын дедім да. Кейбір кезде Ұлықбекте уақыты болмайды. Деловой емеспін. Соны сұрайын деп едім. Сен маған жұмыс деп айтасың. Не істеп қайда боласың? О, иә, ашығынан сұраған дұрыс. Енді андай деловой емеспін, просто со не ғо? Таксовка ғой негізі. Таксовка істеймін, шыға салып. Сосын балдар кездесек дейді, андай 4 жыл оқыған военныйда оқыған балдарым бар да, сол олар енді андай бауырым сияқты, ал кездессем ұшып баруым керек те, қандай жағдайым болса соны кездесіп қаламын. Аяқ асты бірдеңе шығады, мамалар енді қалада туысқандарым көп, бәріміз осы жақтамыз да, мына жаққа мынаны апарып тастам, мынаны істеп тастам деген жұмыстарды аяғы шығып қалады. Енді көлігің болғаннан кейін, иә, сондай ситуациялармен босамай қалатынмын, а так деловой емеспін. Жұмыс сол таксовка ғана ғой негізі қазір. Сен оны Каринаға түсіндірсейші, маған қайтесің түсіндіру. Сондай еді. Жарайды. Соған кешірім сұрайын деген ба? Тағы бір сұрағым бар еді. Ау? Тағы бір сұрағым бар еді. Қоя қойыңыз. Инстаграмда Ұлықбек көбінесе медойге барып жүр. Иә, байқап жүрмін. Иә, соны сұрайын деп едім. Онда неге мені алып кетпейсің бірге? О-о! Енді тау деген атым шығып кеткеннен кейін Каринаны тауға апарған ұят болатын шығар деп ойлағанмын ғой. Бірақ енді ол десең медеуде үй жоқ, үйшіктер жоқ, ешерде қонбайсыздар деген әңгіме ғой енді. Бірінші Каринамен танысқалы бері бірінші бара тауға барған кезімде Мадиярмен бардым да, үйде сұрап барамыз. Жігіттер ғана болды да. Ол кезде ыңғайсыз болды. Былай да апаруға болатын еді негізі. Апарам деші болашақта. Апарам. Камила ханым, Каринаға сұрағым бар еді. Апарам. Алдында Ұлықбектің сторисін көрсек, қамыр илеп жүр, ыдыс жуады. Сізге көз қарасыңыз қалай ыдыс жуғанға? Ер азаматтың ыдыс жуып, нан жайғанына өзіңіздің көз қарасыңыз қалай? Жақсы қарай. Мен өзі сөйлестім, болашақта маған көмектесесің бе деп. Маған көмектесіп тұрамын деді. Жоқ, қазір ойлап қалған шығар андай. Қызды алдап ойбай көмектеседі екен деген сияқты, ондай емес. Мен шынымен үйімізде кішкентай кезде қыз болмағанда қыздың тірлігін істеп үйреніп қалғанбыз негізі, інім екеуміз. Ана и ол маған мен үшін андай бір жаман нәрсе емес та. Сторисін ашықпасақ, Ұлықбек деген екі жеңді түріп қойып доп домалақ қылып кәдімгі нан жайып жіберіп отыр ана жер. Таң қалдым мен. Жарайсың, оны шынымен жайып оттың ба? Күнде жая білмеймін, бірақ мама істе деген кезде істейтін моменттер ғой енді. Соны менің таңғалғаным анау кәдімгідей доп домалақ бір стажы бар келіндердің жайып жатқан қамыры сияқты. Мен де істей алмаймын оны, мен істеген жоқпын оны. Жоқ, мен айтамын да, бірге істей береміз ғой, бірге. Жоқ, мен айтамын да, әскери өмірден сразу сондайға қалай түсіп кеттің сен? Не ол еркек болып әскери өмірде біз барған екен сразу үйленбейміз да, үйленіп бармаймыз. 4 жылдан кейін 4 жыл еркектер болып тұрамыз. Бітті казармада өзі дайын тамақ береді, бітіргеннен кейін түскен жеріңе байланысты 4 бала болып тұрамыз, ол жерде өзіміз тамақ істейтінбіз да. Саған сонда ұнай ма? Сөйтіп нан жайып үйде жүріп тамақ істеп, орамал тағып алмадың ба? Фартукпен? Ұнай ма дегенде ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Жоқ, менің ойымша Ұлықбек оларды тыңдаудың қажеті жоқ, өйткені мен де өзім повармын және ол жақта ерсі ештеңе жоқ.
İyi, menin alda çın sol işte özüm jumıstam zakas istep otırım bizi istorya kirsem Ulukbek nan jayıp otur go. Anan türüne karap koan küt men jalgız emes ekem akасы kolga pışak ұстайтын деген сияқты. Я, Камила ханым. Жоқ, мысалға баға андай го, Ұлықбек және мен мысалы жалғыз өзіміз қалып қалсақ, жанымызда әйел болмаса өзімізге тамақ ішіп жібереміз, сен мысалы аштан өліп қалатын сияқтысың ғой. Деген де. Именно осындай еркектердің арқасында бытовуха пайда болады. Әйеліне көмектеспеу, түсінбеу деген сияқты. Мынан сисаш десе, мен сонда әйелдің тірлігін, қызының тірлігін істеуім керек па деген сияқты. Ол әйеліне көмектескен, бұлай өзіне жасап отыр ғой, біреуге жасап атқан жоқ. Дұрыс деп ойлаймын. Ya dursuna durs koyunda bizim papamızda andasında 8-ci Mart günü jasaydı bir jılına bir ret, iki ret, belgeli bir merekelerde gana tamak jasap beretti, şaşlık pısırıp beretti degen sıyaqtı. Endi priyam mınanday kamır jasbaydı, endi o senin profesiyan, onu tüsünüge boladı. Bırak mümkün sen sonun arkasında әліге дейін үйленбей жүрсің. Сені ешкім шеккен тыс кухняға қарай тартады, жұмсайды, немесе өзің соған қарай. Жұмсау емес. Кішкене білмеймін, қыз сияқты боп андай көп араласып кетесің, а сенің жеке өмірің де бар ғой. Негізі ол жаңа туысқандармен кішкене шетке сырып, бірінші өзіңді жеке өміріңді бірінші орынға қоюға болмай ма? Негізі қатты шеттен тыс араласатын сияқты. Олай емес деп ойлаймын. Күмісай ханым, сұрағыңыз өте орынды. Мен ондай қамыр елеп, неден мен қыз болып қалған жоқпын. И қандай қыздардың қасында көп өскен ондайды білдірмейді негізі. Қыздардың қасында білдірмеген елі үйленудің фа несіне жоқ деп ойладым. Деп ойлаймын өзім, сіздің ойыңыз ол. Ұлықбек сол үшін білмеймін. Ұлықбек сол қамыр жаюға уақыт кетірген уақытын далаға шығып кішкене жұмыс істеп, еркектік бір андай болады ғой. Бір мыс дима не дейді? Сондай кішкене пайда болатын еді, кішкене жұмыс істеп, андай ауыр жігіттер өйтіп не етпейді. Ауыр жұмыстан да қашпаймын. Военнан шыққан кезде мен военнан басқа профессия болмады, мен стройкада істегем негізі. Жоқ. Сырттағы жұмыстарды істей беремін негізі. Қолымнан келгенше. Ұлықбек негізі өзің басыңа өйтіп ешқандай ойларын алмай қой. Ол жаман емес. Ол еркектің тамақ жасау, ол үй, мен айтқым келіп тұршы. Қыздар, сендер де өздерің келісе жатсыңдар. Любой еркек, мысалы, любой емес, бірақ еркектің жасаған тағамы әйел адамдықтан дәмді болады. Мысалға ше. И өздерің қалай жатсыңдар? Болашақта мысалға күйеуіңмен тұрдың, мысалға обед жасау керек жаныңда, бетіне сүйіп, пиязың турап, сәбізің турап, наның дилеп жүрсе, күшті ғой. Енді ол да мен ойымша каждый қыз сондай жігіт өзіне қалайды, мен ойымша. Енді ақанай бір жағынан ол қаламаса, значит, ол қыздың реально басы тимейді. Ақанай өте дұрыс айтасың. Иә, ақанай бір жағынан ол да дұрыс шығар, жігітке жету өнер де аз ғой, бірақ осындай басынан бастап келе жатады да, кейбір кезде мысалға мұрын тықпайтын жерге басын сұғып, кейде еркектер мысалы ананы бүйтіп қоймасын, мына сүйтіп қоймасын, мына былай істейік, ананы салай істейік деп әйелдің жұмысына араласа бергеннен кейін әйел өзі итак біліп тұрса да артқа тартып қалады, андай ыңғайсыз сезінеді. Бір кухняда екі адам болған, мысалға сен маған айтасың кеспе, сорпа, бешбармақ деген сияқты, сен өзің сол жақта жүрген өзің ұялмайсың ба мысалы еркек басыңмен? Жоқ, Камила ханым, бір жағын айтшы, жасаған дұрыс қой, енді әрине көмектескен шынымен де, бірақ мысалы сіз айтып жатсыз да, жоқ, бірақ историясынан көрдік қой, шынымен доп домалақ қып күшті жаяды екен да қамырды, а мысалы Карина жаямаймын деп отыр, и мен мысалы өзімде қамырды бір Қазақстанның картасын салып жасаймын да, сол сияқты сен менің қасымда күшті жаясың, и сен айтасың мен сенен күшті жаямын, сен мынау не деген сияқты, шынымен де араласа бересің. Бір жағынан еркектің де бір кухняға араласа бергенде бір орынсыз ба деп ойлап қоямын. Жарайды, енді осындай айтып отыр Ұлықбек, мен сені осы жерде бір қорғап алғым келіп тұршы. Бота, сен мысалға мақтана бересің ғой постоянно, мен тамақ күшті жасаймын анау мынау деп. Онда давай жарысайық тамақ жасап. Иә, сен қыз бала, мен ер бала болып жарысайық. Жоқ, сен поварсың ғой, бірақ жоқ, қай разница, мен еркекпін ғой, главное мен еркекпін. Сен мысалы ақанай, сен де онда орамал тағып алсаң, мен мысалға тамақты ботаның қолы өте тәтті, бірақ иә өте, мысалы мен Ұлықбекті қазір қорғағым келіп тұршы, и давай жарысайық екеумізші, и көрейік кімдікі мына жақта дәмді шығады шы. Бірақ мен сен айтпаймын, мен қамыр жаямын деп ше. Менікі европейский стиль, бразильский, итальянский, жарысасың ба? Давай, ехал. Ол қазақ па еске жоқ, өйтіп деңгейлерің жетпесе тамақ жесеге онда өйтіп айтпай ақ қойыңдар. Жоқ, кім бұл жерде онымен жарысып жатыр вообще, ешкім жарысып жатқан жоқ қой. Жасаған жоқ, мысалға алдымнан берсе айтып отырсың ғой, мен андаймын, мен мынандай, маған ұнамайды. Мен қай кезде олай айттым? Мен саған айтып отырмын, давай ортаға шығып жарысайық. Жоқ, мен қай кезде олай айттым? Мен просто айтып жатырмын, өте дұрыс деп, бірақ араласқан да бір жағынан мен өзімнің сугубо личное мнением ғой. Мысалы маған ұнамайды еркектің араласқан, себебі мен әкем отбасыда бізде мамаға араласып жүреді, мысалы мен мамам жақтырмайды оны. Негізі 70-80% қыздар өздерінің күйеуінің тамақ жасап болсын, үйдің жұмыстарымен көмектескенін қалайды деп ойлаймын. Мысалы мен де өзіме сондай күйеуді қалар едім да, мен мысалы салатымды жасап жатсам, ол мені тура беріп көмектесіп деген сияқты. Мына жерде мен бағалар түсінбеймін, басыңа орамал тағып ал деп, осындай нені қашан қоясыңдар? Мен
ойлаймын, ертең багада кімет кенженің қасында бірдеңесін көмектесіп жүретін сияқты үйде. Бірақ қазір мынадай арыстан болып сөйлеп отыр ғой. Өтіп сөйлеудің керек жоқ. Ертең именно бага сондай болатын сияқтысың. Жоқ, қарамдар. Мен жеткізгім келетін нәрсе де, баяғыда я ата-бабаларымызды әйел ауырватқан кезде қиын жағдайда ғана жасаған, абыл деген нап-нормальный уақытта тұрып алып қамыр жайып саласаған. Жоқ, нап-нормальный уақытта жасадымын, ненормальный уақытта жасадымын, сен қайдан білесің? Үйіне қонақтар келіп, енді көмектесетін ешкім жоқ, қыздар жоқ деп айтып отыр, сол себепті көмектесіп жасаған шығар. Я, жоқ, кімсі айта салайыншы, пожалуйста. Айта салайыншы, пожалуйста, тез-тез. Кім? Ахына енді мені жарысқысы келіп отыр ғой, ер азамат болып, давай жарысақ, жарысайық. О, тамақ сіз жарысайық болып отыр ғой. Я мені наслабы алып отыр да, мен қыз баласым ғой, мен қалай ер азаматпын. Қалай жасаймыз? Белгілі бір тамақтың түрін белгілейміз бе, жоқ әлде әркім өзінің бір ерекше деп танитын? Үш үйлі, үш түрлі тамақ болсын, десерт, ет и балық болсын онда. Үш түрлісі енді көп болып кетеді, ауыр болып кетеді. Ханым өзі біледі, бір тамақ, бір десерт болса қалай болады? Жоқ, жоқ, Гитай Камила ханым, десерт емес, наоборот, етті тамақ болсыншы. Бір тамақ? Иә, бір тамақ любой. Сен манты жасай аласың ба деп сұрап жатырмын. Жоқ, мен ондай істемеймін мен. Сенікі жаңағы мейрамханалық тағам. Иә, менікі мейрамханалық стильде, декор деген сияқты заттармен. Мен ондай, жоқ, мантыны да істей беремін, бірақ ол қызық емес қой, оңай балдың кестің алдын түйе салдым. Дәмі болу керек, ол тамақтың түрі болу керек деген сияқты. Стейк жасайық? Жоқ, енді сен оқыған поварсың да, бір жұмыс істеп жүрсің. Сен де бар сонда мен. Қалай ол жарысқаның? Мен неге кіре бересің, сен әрбір жаққа мен ботамен сөйлесіп отырмын. Жоқ, сен просто әділетті емес қой, как? Жоқ, кімсай, кімсай. Өз білгенің жаса, ол өз білгенін жаса. Давай, без проблем. Ақанай, бірақ стейк жасап алып келсең, мына жаққа келіп тұрам дегенше оның дәмі де, түрі де бәрі кетіп қалады. Ұстау болады оның, Камила ханым. Ақанай, лағыман сөз кеш, елі андай. Мампарма бір бәле сондай істеп. Сен болмаса диетаға отшы ба, Гаваши? Өзім білемін мен, отырам болсын. Сосын сөйлейсің, тамақ туралы сен айтатын жөн емес. Басыңа орамал киіп ал. Иә. Жоқ, баға андай. Нет, маған любой идея айтыңдар, мен любой назамын. Өзі біреу тамақ істеген жек көріп тұр да, бірақ ана жақта зайфирам жүргенде бәрінің артынан қалқан қалдықтар жеп жүрді да. Тамақ жасап үйренесің, сол кезде қалдық жемейсің, баға сен ше. Қалдықтан жеп жүрді. Красавчик. Енді жоқ, бота қандай еуропалық асханадан тағам білесің? Негізі, в принципе, любойын айтса, мен барлығына бәрін жасаймын. Я бәрін жасай беремін. Онда не істейсіздер? Екеуіңіз келісіп, бір тағам түрін дайындап әкелесіздер ме? Жоқ, екеуміз келсек, негізі келісе алмай қалатын сияқты. Әртүрлі болсын ба? Редакция айтса, бізге мысалы осы тамақ деген сияқты. Солай біреу айтса жасайық, себебі ол өзінікін айтады, мен өзімдікін айтамын. Yeah, андай болсын, ол өзінің образында жасасын, мен өз образымда жасалып келейін. Жарайды, ендеше солай жасайық, редакция ақылдасып, сіздерге бір тамақ түрін белгілесін. Және сіздер дайындап әкеліңіздер. Қатысушылар арасынан дәмін татып, бағасын беретін адамдарды да тағайындайтын боламыз. Дәмін мен көріш. Бага, дәмін сезбейді, ол тек қана ханым сезеді, бага. Жоқ, Камила ханым. Сен бұтыр талтай ба, бәле кесін, а? Бойын кішкентай болып. Сөз бермедің ғой жаңадан бері адамға. Мәс саған ақындай сөз қайтара алмайтындай жағдайға жеткізіп тастады. Сөзбен. Рас қой, я бұтым талтақ, күреске қатысқан, мойындаймын мен оны. Менің досым ғой енді, досым қабақ, менің бұтым талтақ, сөйтіп өмір сүреміз да енді. Жақсы көремін досым, бірақ мен сен. Жоқ, бірақ мен мұнда түсінбей отқанша, ақана енді сен ол профессияңды енді жарсайық, жарсайық деп отқаның біртүрлі болды реально. Мысалы, мен оны жамандап отқан жоқпын, красавчик, ол сенің жақсы жая білуің. Ол минус емес, ол бәрібір плюс, қай кім не айтса да, конкретно айтқанда. Сен ол күні бойы кухнядан шығып, шықпай тамашаймын деп жатқан жоқсың ғой. Иногда болады ондай, красавчик, елдің сөзін құлаңға іле берме. Самый главный, жігітке жеті өнер де аз. Дейді, бірақ енді мында ақанай, сен тұрып ап, қыздарға жарысайық, білмеймін, қыздарды пазорғың кеп тұр ма, или болмаса өзіңді көрсеткің кеп тұр ма, білмеймін. Жоқ, мен андай қылып дәлелдегім келіп тұр да, что любой қыз баланың істейтін затын, мысалы еркек те істей алады, тек қана тууға байланысты болмаса, тамақ істей ма, біз де істей аламыз деген оның сияқты. А қыз бала еркек істеп жүрген ауыр жұмысты істей алмайды. Сол үшін қыз балаға айтқым келіп тұр, просто өз деңгейін білсін, болды, басқа ештеңе деп отырсың. Ақанай, негізі бізде еркек істей алмайтын нәрселерді де істей аламыз, негізі олай қатты төмендетудің қажеті жоқ. Негізі Ұлықбек, айтайыншы, жарайды, сен арасында айына неше рет кухняға кіріп тамақ істейсің? Күмісай ханым, сіздің сұрағыңыз өте күшті сұрақ болып шықты. Сізге жақсылап жауап берейін. Кухняға былай көп кіре бермеймін. Айына примерно неше рет? Айына 2-3 мәрте кіретін шығармын. Мамам ұрысқан кезде кіремін көбінесе қазір. Жаным! Ыдыс жу деген кезде де кішкене
ұрысқан кезде кірім қаз андай. Қайма ханым сұрақ қойсын. Кішкене кісі оқығанымда блогер болып ана ұшымаймын деші. Молодец, молодец. Ашылып жатыр бала. Ашылып жатыр және дұрыс жағынан ашылып жатыр. Біз сездік қой, көрдік қой бұл баланың мына жерінде бірдеңе бар екенін деп айтып қояйыншы. Қызық әңгімелер жүріп жатыр. Сонымен қандай тағам түрін тағайындаймыз? Бәлкім тағы да қатысқым келеді деген қатысушыларды шығар мекен орталарынан нәзік жоқ шықпай қатыстырып қоямын қазір. Жарнамадан кейін жалғастырайық. Карина студия ортасында Ұлықбектің нән жаю жайында талқылау болып жатыр. Қызық талқылау, бірақ дегенмен көрермендердің көпсі қолдап жатқан сияқты сені. Жарайсың деп. Жігітке жету өнерде аз, дұрыс айтасыздар. Камила хан. Және жана ақын айтып жатыр ғой жаңағы, ер азаматтар әйел адамның жасай алатын тірліктерін жасай алады, бірақ әйел адамы жасай алмайды деп. Рас, рас, иә, біз мысалға ауыр көтере алмаймыз. Көп нәрсе біздің қолымыздан келмейді, бірақ ер азаматтар біздің тірлігіміздің барлығын жасай алады, былай қарап тұрсақ. Үй жұмыстарына, иә, былай үңіле қарасақ, солай емес пе? Олжас не айтқың келіп отыр? Жоқ, жалпы мына жерде шынымен де Ұлықбекті қолдағым келіп отыр да, себебі кәдімгідей басқаша өзгерген де. Жаңағы мысалы ең басында да айтқым келген осы нәрсені. Ұлықбек мысалы біз айтып жатырмыз ғой жаңа бага сен басыңа орамал тағып ал үйтіп ал бүйтіп ал деп андай адекватно күшті жауап беріп жатыр да бұрын отыратын иә мен сондаймын үйткен бүйткен депші қазір басқаша уже андай басқаша ойлайтын болғанда өзгерді кешір осы қыздарға шығар Каринаның арқасы деп ойлайсың ба қандай керемет негізі жалпы кездесулерде кәдімгідей отырып ашығынан сөйлесу болып жатыр ма иә болып жатыр болып жатыр ма иә Е, болып жатыр ғой. Карина қандай? Карина қандай адам екен? Мысалға эфирде өте тұйық, біз көп нәрсе біле бермейміз Карина жайында. Сен не айтып бере аласың? Негізі тұйық емес. Эфирде осын айт десем, орысша сөйлейді көбінесе. И орысша айта берсең болады негізі. Главный біздің немізді жеткізсең болды деп айтқам. Типа қалай сөйлесеміз, арамыз не болып жатыр, мен мына жерде жеткізе аламын ба, жеткізе алмаймын ба? Мен мұқаз Артық бірден айтып қой бол мен андай. Күшті болып жатыр десем, насам деп ондай болмай қалса деп өз айтсын деген ғой, орысшалап айтса да. Мен күшті болып жатыр, артық асыра сілтеп жіберсем тағы да. Асыра сілтеп жатыр ма? Ол сөз мағынасын білмейді ғой. Ойнап айт. Бағдаулет? Переварщиш, да? Переварщиш. Жоқ, негізі кездесуде Перебарщивает Карина? Да нет, в принципе, все идет своим чередом. Спокойно, умеренно. Мен андай бір жеріме қарамай, орысша сөйлеп кете беремін ғой. Онда тұрған несі бар? Қате сөйлесең де ол ұят емес? Ты знаешь русский? Жоқ, негізі үйренген кезде ол былай... Негізі ол қатты қызық емес маған, бірақ Карина үшін үйреніп бәрін істеуге дайынмын да. Болмаса қазақ тілінде сөйлей бер. Ол тіл негізі қатты қандай проблема емес деп ойлаймын. Әрине, әрине. Түсініп тұрсыздар ғой бір-бірлеріңізді бастысы. Та сөйлеп жеке сөйлесіп отқан кезде енді бәрін айтамыз ғой енді. Білмеймін әртүрлі каким-то образом әртүрлі түсініп жатырмыз бір-бірімізді. Енді біреуің ағылшын, біреуің қазақ емессіздер ғой, орысша сөйлейтін, қазақша сөйлейтін екі қазақ бір-бірін түсінеді. Ұнатқан адам мынандай ұлт қарамайды ғой. Махаббат болған жерде ұлт қарамайды ғой негізі. Тілге деш, қазақ қой. Тіл ғой енді, негізі. Ұлықбек, сендер көбінесе орысша сөйлесесіңдер, иә, түсінген бойынша. Енді мен андай қазақша сөйлейтін сөздерімді ұқпай қалады да, сосын орысша сөйлегенде Қисық-қисық сөйлесем де сыйлап. Ақырындап, егер де үйретіп жатсаң қазақшаға мен ойлаймын, жақсы болады. Ой, көбінесе қазақша сөйлесеңдер, үйренсек болады деп ойлаймын. А негізі Карина өзіңіздің талпынысыңыз бар ма енді? Дегенмен ертең Ұлықбектің үйіне келін болып түскен кезде, ол жерде бір орысша сөйлеп жүрсеңіз ыңғайсыздау болатын шығар. Жоқ, мен қазақ тілін бәрін түсінемін. Иә. Просто сөйлесе алмаймын. Сонда сөйлеуге ынта бар ма, ниет бар ма? Иә, бар, ниетім бар. Мен андай айтып қойдым ғой, орысша көп сөйлесеміз. Негізі қазақша сөйлесе өзі көз сөйлейді. Мен андай өзінше орысша сөйлеп қалғым келеді. Мен қазақша сөйле деп айтамын мен өзіне.
Керісінше қазақша сөйлеңіздер, иә? Иә. Түсінбесе, соны қазақша тілде, мысалға, бір сөздің түсініктемесін міндетті түрде орысшаға аударып емес, оны қазақша кәдімгідей анықтамасын айтуға болады. Қазақша сөйлеу болады. Солай, иә, қазақша тілге тарт көбінесе, иә? Ертең өздеріңізге ыңғайлы болады, балапандарың мысалға қазақша сөйлеп тәрбие алады деген сияқты ғой, болашаққа көз жүгіртетін болсақ. Енді барлығы жақсы сияқты кездесулер болып жатыр, ынта бар, ниет бар. Не істейміз? Жалғастыратын шығармыз, иә, ары қарай таныстықты. Çalğa, ya çalğastıramız. Keremet, bara qoyunuzlar.